Композ болмағанда анау. Мұзбалақ авторлары мультфильмнің жұмыс процесін еске алады. Фильм көрерменге жетпей қалды деп қынжылады. Көрермендер төтебізге шықты, хабарласты. Осындай-осындай біз барып едік, осындай қазақ тілін алып тастапты деді біреулер. Таңғы сағат 10:20-да, сағат 11-де, сағат 12-де мысалы. Балалар ұйқысынан оянбай жатқан кездерде таңғы сағатта мысалы түстен бұрын қазақ тілді бар. Оның өзі санаулы ғана, оның өзі қаланың шетінде кинотеатрларда мысалы. Не үшін осыншама тілге қарсы бір үлкен ұйым бар ма? Жоғалды бір жоғарыдан біреу контролдай ма? Осы мемлекеттің бюджетінде, мемлекеттің халықтың қалтасынан шыққан бюджетке жасалған фильм әрине халықтың көз алдына бару керек, оны халық көру керек деп ойлаймын. Құс пен адамның достығы туралы мультфильм 2 жыл бойы жасалған. Саятшылық дәстүр қазақтың тұрмыс тіршілігі де көрсетіледі. Түп нұсқасы мемлекеттік тілде. Кейін орыс тіліне дубляж салған. Алматыдағы кинотеатрларда Мұзбалақ орыс тілінде көбірек қойылған. На двух языках. Екі тілде бірдей көрсетіп жатырмыз, бірақ өкінішке қарай орыс тілінде көп көрілді. Бұл мультфильм болған соң таңертең түсте және түстен кейін ғана көрсетіп жатырмыз. Мұзбалақ мультфильм ғой. Мұзбалақ жата мультфильм. Ал қазақ фильм өкілі кинотеатр иелерінің Мұзбалақты прайм-таймнан алып тастауын дұрыс емес деп есептейді. Есесінен шетелдік мультфильмдердің кешкі уақытта шектеусіз көрсетілетінін айтады. Қазақ тілі сеанстың аздығы аудитория құқығын шектейді дейді. Кинопрокатшылар олар әдеттегі сәрекетпенен сол орыс тіліне басымдық беріп отырады. Қарап отырсаңыз, бізге хабарласатын адамдарды қарасаңыз, қазақ тілді көрерменнің қарасы көп екенін байқалады. Сондықтан білмеймін, оны бұл мәселені тек заң ғана шешетін секілді, заң түрде ғана шешіліп, ұлттық статусы бар фильмдерді үлкен прокатқа, кең прокатқа жіберу туралы заң түрінде мақұлданып бекітілетін болса, онда бұл мәселе түбегейлі шешіледі деп есептейміз. Қазақстанда қазақ тілі өнімдердің прокатына қатысты мәселе жиі айтылады. Кинотеатрлар сұранысқа сай қызмет етеміз, тілдік алалау жасамаймыз десе, кейбір кино мамандары қазақ тілді фильмдерге қолдау қажет дейді. Биыл қыркүйекте парламент мәжілісі кино туралы заң жобасын мақұлдаған. Нұргүл Тапаева, Ренат Фазылбаев, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.